Ауыл өнімдерін аңсап тұратын қалалықтар әр сенбі сайын халықтық базарға ағылуды әдетке айналдырған. Себебі осы күні ауыл шаруашылығы тауарларының жәрменкесі өтетінін жақсы біледі. Осында жәрменке ақпанның екісі күні тағы да ұйымдастырылды. Екібастұзға жақын орналасқан ауылдық округтер қала тұтынушылары үшін өз өнімдерін төмендеу бағамен ұсынды. Қой, сиыр, жылқы еттері әдеттегі нарықтық құннан арзандау. Ал жаңа ауыл шаруа қожалығы болса 900-ден 2200 теңгеге дейін тұратын шұжық өнімдерін саудалады. Бүгін күні жәрменке Екібас қаласының ауыл шаруашылығы бөлімінің ұйымдастыруымен жәрменке өтіп отыр. Бүгін жәрменкеге Екібас қаласы өңірінің 4 ауылдық округі қатысып отыр. Біріншіден атап өтуге болады, темір жол ауылдық округінен сүт өнімдері 300-ден аса литр 3 шаруа қожалықтары алып келді. Ет өнімдері Қоянды ауылдық округінен КХ ИПА Рустамов деген қой әкелді. Темір жолдан КХ Ильяс жарсордан Шиқылдақтан тоғыз жарсор жылқы етін әкелді. Сонымен қатар макарон өнімдері мен сүт, май, айран, қатық, құрт ірімшіктері де әдеткі бағадан төменірек сатылды. Барлығы жәрменкеде бір ірі қарамал, жылқы және қойдан да бір-бір бастан өткізілді.